Үйіңізге яқшылық, балы елдасылар. Соңғы заманларда республикамыздың әдебиет өндіругі түрлі жанрларда язылына таған кітапларға толады. Бұн менің қонағым ұлаталық қауға бағысланған үш кітапты түзуші Светлана Найманова Булгарова. Хош келдіңіз, Светлана. Летопис истории, арқалар білсінлер, естелік әм даңқ. Bu kitaplarda siz Kavga Kazası'nın basından ötken bizim askerşiler hakkında bildiruler yiyip onların atların mine altın tızbeye kırst kesti vayt pavula. Yani sol kuluktu kalay basladınız. Kim sebepşeydi? Adı Xabir Rayon Bibliotekası'nda işlegen zamanımda biz iz dostlarımız ben birge Adıxabil rayonunun Ulu Atalı Kavgası'nın veteranları hakkında materiallar yiyip basladık. Estelik emdan kitapka grant yenip, onu 2014 yılda baspaladık. Men Noğay rayonunun veteranları hakkında bildirulerdi yiymağa oyladım. Sütüp 2015 yılda kitabın üstünde kuluk etip basladım. Sol muratpın arxivlerdi, muzeylerdi, vayınkamatlardı yokladım. Ondan başka Podolsk'ın Центральный архивнен материаллар йидим. Библиотекаларда 1942 жылдан алып 2017 жылга дейин чыккан республикалык газеталардан материаллар йидим. Мага ветеранлардын кардашлар, кардаш каумы, туугандары көп жардам эттилер. Айел архивлеринде болгон картлерди, кавга жылларынын омрав савгаларын, кагытларын, хатларын бердилер. Eskerulerimin men bölüştüler. Kitapta yazılgan barı zatta dürüst ademlerden tukumların, atların, ataların, atların tuğan yılın tuğra körsetör üçün köp zaman kareledim. Rayonlar danıqlı kitaplardı, arxiv mağlumatlardı, eskerulerdi kullandım. Elbette Svetlana Yukonkuluk bajargasız. Bu kitapta kavgada katnaskan yerdeslerimizdin, mine siz aytkanday asker yolu, baktısı, ömürü, өкінішке бірге сәкелер яныларын құрманлық етіп берділер. Кітап үстінде, міне әдемшілігі ақында айтқанда, кітап үстінде әрекетлеу қалай берілді, үрекке ауыр еді ме? Әлбетте ауыр еді. Бүгінгі күнгі ұлы аталық қауға жылларында 1700-ден артық әдем Ноғай районынан, сол кішкей Ноғай районынан түрлі фронтларда қауға еткенлер. Қауға еткендер деп санамаға болайық. Өкінішке олардың жартысынан көбісі қауғадан әйелдеріне қайтпағанлар. Сөйтіп районнан 50 әйел, ексер ұллары қайтпаған, 15 әйел де үшер ұллары қайтпаған, бір әйел 4 ұлын жойтқан. Светлана Қылышкереевна, сіз язған кітаплар дүнияға шыққаннан соң, мына қауғада қатынасқан ердеслеріміздің тудықлары сізді тауып, Ноғай дауысынан болсын, міне бізге телевидение болсын, өз разылық мүсіреу сөзлерін білдірділер. Келіңіз олардың бірнешеуін бірге тыңдайық. Светлана Найманова Булгарованың кітабын ілмі тергеу құлық деп айтпа болады. Ол Ұлы аталық қауғадың тарихта белгісіз болған бетлерін ашықлаған. Светлана Қылышкереевнаның құлығы бізім ердеслерім республикадың кітапханадың оқушылары үшін икон сауға. Светлана Найманова Булгарова тевен ойлы, өз халқының патриоты. Ол Ұлы аталық қауға илларында ердеслеріміздің егітліклерін өмірлендірудің үстінде бек икон құлық еткен. Сол қадырзатлардың үстінде ойлап, ойланған әр затты орны-орына салып, иған материалларды айрым кесеклерге бөлістіру үшін епсіз икон, ерлік, ұсталық, білім керек. Светлана Найманова сосы мемориалық баспалаудың үстінде бір ел тұл, көп заман құлық еткен көрінеді. Өзі де Ұлы аталық қауғасының қатынасушысының қызы бола келіп, Светлана Қылышкереевна бұл кітаптың үстінде құлық еткенде қауғада яныларын бергенлердің, белгісіз ойылғандардың ақында материалларды иіп кеплестіргенде әрбір мағлұматты, әрбір шатламалы факты тап жүрегінен өткерген деп білемін. Бұл кітап бөтенді яс өспір үшін айлақ манелі.
Олар атайларының, туғанларының егітліклер ақында естелікті білмеге, ем сақлама керекілер. Менің икон атайым Қылжгерей Менгілгереевич Кумратовтың тұқымы бір тізвелерде де район естелік кітапларында да йоқ екен көріп, бізбек қайғырған заманда Светлана Найманова-дың кітабы шығып, туғанларымыздың ақында оның бетлерінде білдірулерді көрдік. Тап кие кітапты алғандай болып, бұ кітапты қолына алған анам, менің нағаш ақам Қылжгерей Менгілгереевич Кумратовтың ақында көз ясланып, дауазы қалтырап оқығаны есімде қалды. Менің икон атайының егітлігінің манесі тек елімізді яудан қоршалап қалмай, әлі ата-бабаларымыздың әскершілік сыйын келеек арқаларға көшіруде, тудықларға тұспарлы елді кеплеуде екен аңладым. 2020 жылда Ставрополь сервис школа деген издательствода Светлана Найманова-дың 5 жылдың бойында язған кітабы дүния көрді. Кітаптың шыққаны құры автордың сүйініші болып қалмай, Саулай халқымыздың да байрамы болды. Ол кітап аталық қауғадың 75 жылдығына бағысланып шыққан еді. Өзімнің атымнан, кітапты оқыған адамдардың атынан Света-дың өзіне айырым сау болсын да айтқым келеді. Кітапты құшағына алып, мұнда менің атамның ақында жазылған. Мұнда менің атайым бар. Басқа біреуі мұнда менің нағашым бар дегенлерді де көрдім. Сондай кітапты тек икон жүрегі болған таң ақыллы вали адам шығармай болайық. Светлана тап сондай. Таң сабыр, арамсыз, юмсақ юреклі адем. Сау бол, Света, өмірің ұзақ болсын. Сосы кітапқа менің ақайымда кірген Бекуатов Халил Мелакаевич. Ол басынан соңына шекім қауға етті, тек 6 майда анасына қағып келді, йоқ болды деп. Анасы илап тұрды, илап тұрды. Неге, олым, бір ақ яулық байлап бір кенчекті кіріспедің, артыңда бір балада қамады деді, деп елайтан еді көзі емілің шай анасы. Халил Бекуатов өзі ер шығаратан болған еді. Ол кете атырғанда ерлайтан еді. Үстімдегі ақ көйлік сай-сайынан кетеді. Шешекей де яспасым бір манесіз кетеді деп, сөйтіп үйлен елмай кетті қауғаға. Қайырды қалды, түсін танып алмады, біреуді сыпатын тани алмады, кісі ерде көміліп қалды. Сондайлар көп қағандар, сол ятқан ерлерінде женетілі осын көтерісті бізді мінейтіп ақ дүнияға шығарғандар. Сыйлы Света, сенің кітабың бізге үйкен ярқын болды. Сізге насып, бек ден саулық, ұзақ өмір үйкен етімісілер сағынаман. Бі сосы құлықларды жүргізген әм кіреге шығарған пуст и пуст ма помнит поколение деп сондайт сол кім Найманова Света бек ару неді кіреге шығарып әм бізге туу молодежға особыны яс адамларға бізден тудықларға керек. Керек зат ол. Көтерімізді сау болсын, берекет берсін деп айтамыз. Соға құры біз туы саулай адамдарда көп адамдарға несін үйтілген адамларын тауып несіне қабырына да барып сөйтіп жүргендер де бар. Берекет берсін, сау болсын Света сол затларды еткеніне. Кітап 1941-1945 жылларда біздің жерлестеріміздің Ұлы Аталық қауғасында қатынасып туған жерлеріне енгу мен қайтқандардың тыйылда құлық еткендердің егітлеріне бағысланған. 5 жылдың ұзағында кітапты баспаға әзірлеу бойынша Светлана сіңілім икон құлықты бажарған. Кітапты қолыма алып мен басларынан қан төгісті қауғадың қазасын атқарғанлар, белгісіз жоғалғандар, қауға жолдарында шешекейдей ашық жүзлі, таза жүректілік, көзінің нұрындай
сәулелі сіңліммен, өктем сүймен. Света сіңлім сол қадер икон құлықты бажарғанына, кітапқа кірейік әрбір материалды қалай иығанына, язылғанда ешбір яңылыс еберілмесін деп, қабғаның ақында дұрыслықты көрсетір үшін шалысқанына шәһәтпан. Светлана Қылышкереевна, міне сіздің еткен құлығыңыз бек мәнелі. Неге десе, жүзілеген ноғай әйелдер енді қауғада қатынасқан ата бабаларының естеліктерін кие сақламау боладылар. Міне бұл кітапларда таппа боладылар. Кітапты жазуда қайдай бұлақларды қолландыңыз? Ем мұнан алдын бірерде жазылмаған әскершілер ақында білдірулер тапқаныңыз бар ма? Құлық еткен заманда мен архивлерден, военкоматлардан, музейлерден материаллар йыйдым. Кардаш тукумлары бердилер мага болгон маглуматларын, райондордун эстелик китаплары, республиканский эстелик китаплары, солар менен кулук этип турдум, сол книгалар менен. Кумратов Кличкерей Меңлигериевич. Онун аты республиканский райондор даңктуу китапларда жазылмаган. 1943 жылда 26 январда Ленинградда согушуларда өлгөн деп сондай билдирүү келген. Ол жигитлерше өлгөн. Оны часте билбил деп айтатан эдилер. Нагайским соловьём деп айтатан эдилер. И ол солдатлардын эм ол өзүнүн жырлары менен солдатлардын әрекетлік көңілдерін көтерген. Сайттан табылды 16 октябрьде 1942 жылдың 16 октябрьінде Қызыл Жұлдыз орденімен сабғаланған болған. Бекуатов Халил Милакаевич, Милакаевич Еркенюрт ауылында туған, 7 жылық школада құтылған соң 15 жасынан Микоян шаһарда 11 шахтада құлық еткен. 1942 жылда әскерге шақырдылар. Восточный Пруссияда алу соғысларда көрсеткен жігітлігі үшін 1945 жылдың 27 январінде даңқлық орденімен сабғаланған. Соңғы хатында Халил жазады: «Жуковтың командованиесімен Берлинді алаяқпыз». Май айының соңында анасына келген білдіру 45-ші жылдың 6 майында белгісіз жойылған Берлинде сондай білдіру келген. Райондар даңқлық кітабында белгісіз жойылған 1 сентябрьде 1944 жылда деп тұрады. 30 жылдан артық заман белгісіз жойылған деп жазылған райондар даңқлық кітапларда Магомед Крымович Булгаров 1979 жылдың июль айында СССР-дің Министерство оборонасының қоршалау архивінен жауап келді. Булгаров Магомед Крымович 1940 жылдың 10 апрелінде Қардашлық қабырында Краснодар крайының Крымск районында Прикуп хуторында көмілген деп. Шабан Сияпович Еркін халқ ауылында туған, ұзақ жылдардың бойында белгісіз қалған болып тұрған Краснодар қаласының оқушыларынан түзілген іздеу кубының күшімен табылды. 1944 жылдың 23 март айында Краснодар крайының Славянск қаласында Қардашлық қабырында көмілді. Найманов Жанбек Амитович Икон халқ ауылында яшаған, республиканский райондар даңқлық кітапларда белгісіз ойылған деп жазылған. 1945 жылда январь айында әйеліне білдіру келген. 1944 жылдың декабрьдің 2 күнінде Найманов Жанбек Амитович көмілген Варшавский воеводство жерінде деп. 2 білдіру келді 1996 жылда 4 декабрьде. Әскершілер мезарында Варшаваның янында көмілген деп, район даңқлық кітапларда белгісіз ойылған деп тұрады. Сол мен книгада соның командир части
соң пішесіне берген міне қағытты да бар. Ар бір сөзіңізді беркітіп-беркітіп барғасыз қағытлар мен. Икон құлық әлбетте Светлана Қылышкереевна, міне кітапқа әскершілердің иго жазған хатлары, олардың ойлары, келекке үмітлері ақында. Келіңіз бірге тыңдайық. Күн жақсы болсын атаманам. Нұрхан, Тайват, қардашлар, қоңысылар. Менім үшін қайғырмаңыз. Мен сау саламатпын. Фазиля Пасович Имрабияттың адреслерін біліп, маға білдірсеңіз екен. Мектепте оқу бастаған ма? Мен белгіленген жерге аман есен жеттім. Бүгінгі соғыс ауыр болайық. Яудың күшлері бізікінен көпке артық. Фашистлер өзлерінің жеңілулерінен сессілерді қаты қоршаланадылар. Еңу бізікі болайық. Немец фашистлеріне өлім. Соғыстан соң жазармын. Мен сізден хабар сақлаймын. Юлғы саяқ күніміз насиплі болсын. Бәрі игіліклерді. Сізің Рашид, ОССР, Шепетовка, 43-ші ел. Балы Шамсият, менің кішкене кейлерім, Халид Эмзоя. Салам фронттан. Сау екенімді, емден саулығымды сізге білдірер үшін тақиқа тапқаман. Шамсият, Налет, Эмқан ішкішілермін. Соғысу үшін қаты соғыслар бардырлатаған ерге барайатырман. Шамсият, балаларды сақла. Колхозға ярдамлас. Тез арадан еңумен елімізде елғысармыз. Сізің Халмырза. Күн яқшы болсын бағалы анам, ханум, ем қызым Рахиме. Сізге фронттан икон салам еберемін. Мен сізге хатлар еберіп баслағанымға сейірсіне тағанда боларсыңыз, ама бұ хат белгі соңы да болайық болар. Туған еліміз үшін яумын қаты соғыслар барадылар. Яу құтырған. Ама бізім үкіметіміз, ем қызыл әскеріміз, олардан күшліміз. Неге десе біз шапқындық етпегеміз. А өз елімізді, өз халқымызды, ем туғанларымызды немецлерден қоршалаймыз. Біз бір заманда да олардың құллары болайық туылмыз. Тез арада біз еңейік біз ем үйгі қайта яқпан мен. Біз алдыға барамыз, ем оларды өз інлеріне қуамыз. Юзлөгін шақырым ерді өткөміз, көплөгін яшарлық юртларды босатқанмыз. 162-ші танк взводының қалыбында біз маскешілік кесегіміз Украинада яудан босатып баслаған. Фашистлерді қырып болаяқ күнгі етпегеді аз қалған. Бір-біріңізді сақлаңыз, мен қайта яқпан. Бәрісіне де Емкішкей Рахимеге де менен салам. Юсуф, Луганск, 43-ші елдің 13-ші апрелі. Аминат, яным көзім көп язбай тұрғаным үшін қайғырып, қан ютқан боларсың. Хат язған туыл екі аяғымызды көсіп ятқандай амалымыз болмайтан еді. Сосы ялған дүниеде яханем бар болса, үш айдың бойында мен ене сол яханемде болдым. Балалардың нәсібіне сау қалдым. Енді Москваға қарап кетеміз. Фашистлер сол икон қалаға ұмтылғанлар. Алла айтса, етпесілер олар өз мұратларына. Сау қал, балаларды сақла. Светлана Қылышкереевна, не үшін бұл тема сізге сонда юқ болды? Міне қардашларыңыз, юқларыңыз арасында ешті фронтта ұла талы қауғада қатынасқанлар бар болар? Қауғада менің екі икон атайым қатынасқанлар. Атам қауға басланған күнінен баслап, соңына дейін блокада Ленинграда, Ленинград блокадасында болған икон халық школасын құтылғаннан соң, летчик болмаған рат еткен еді, қағытларын түзетіп Таганрогский авиационный училищеге жіберген қағытларын, ама ясылы жетпеген себепші қайтарғандар қағытларын. Сентябрь 1940 жылдың сентябрь айында ақамды сол әскершілікке шақырғандар. Ленинград қаласында қызметін қылған. Полковой школаға берілген. Қауғадың басланғаны, оның полковой школады құтылғаны рас келген. Сол күннен январь
1944 yılının yanvarına dikim komandir отделения разведки болып Ленинградтың блокадасын көрген. Бұл кітапқа 1800 адамның ақында білдірулері кірген. 600-ға жуық картлер кірген. Ескерулер, ветеранлардың 19 ескеруі кірген. Қабға балаларының ескерулері, тыл құлықшыларының ескерулері кірген. Мен айтамын, бұл кітап әрбір yazılgan adam, 1800-ге жуық yazılgan adam, әрбірінің аты, әрбірінің тұқымы, әрбірінің атасының аты, туған жылы, өлген жылын тексеріп қарап, онадан соң книгаға жазбаға боласың. Әлбетте, бұл алтын кітап деп айтпаға болады, Светлана Қылышкереевна. Не десем, міне сіз со тергеу, ізлеу құлықтарыңызбен болымлығыңызды, біліміңізді салып, яшауыңыздың міне бір кесенін бергесіз деп айтпаға боламыз. Сен бір затты босына тұл, не десе сіздің еткен құлығыңыз ол міне әр бір қауғада болғанға икон естелік салғасыз. Сау болыңыз. Сондай икон құлықты мойныңызға алып, соңына дейін бітіргеніңізге. Абызым теле қараушыларымын, мен келек имағадай маманласамын, яқшылық паң алғысын.